Жеңіске жеткен жерлестер Махамбет ауданының әкімі Ринат Жангришев каратэдо Кикушинкайдан өткен Қазақстан чемпионатынан жүлдемен оралғандарды қабылдады. 12 облыстың басын қосқан байрақты бәсекеде Атырау облысының намысын қорғаған аудан спортшылары бір алтын, бір күміс, үш қола медальді еншілеп абыройлы асқақтатты. Әкімнің қабылдауында болып марапатқа ие болған спортшылардың ішінде Зульфия Жайдарқызының шоқтығы биік. Ол жастар арасында бақ сынап бірінші орынды жеңіп алып спорт шебері атағын қорғады. Ал Аружан Нұржайқызы ақтық сынға дейін жетіп екінші орынға ие болса, Ариана Сәлімгерей, Эльвира Әбілтаева, Ұлжан Ризабекқызы қола жүлдеге қол жеткізді. Осы каратэдо Кикушинкаймен 12 жасымнан бері қатысып келемін. Жаттықтырушыма Айгерім Айшуақова Қадырбекқызына үлкен алғысым шексіз. Алдағы уақытта талай белестерді бағындырамын деп ойлаймын. Каратэдо Кикушинкайдан халықаралық дәрежедегі спорт шебері каратэден жаттықтырушы Айгерім Айшуақова арнайы қабылдау ұйымдастырған аудан басшысына алғысын білдіріп, жергілікті басқарушы орган тарапынан қолдау болса, бұдан да жоғары белестерді бағындыратындығына сендірді. Жеңісті күндеріңіз көп болсын деп тілегін білдірген аудан әкімі жеңімпаз спортшыларға және жаттықтырушыларына алғыс хат табыстап, гүл шоғын ұсынды. Ринат Бауыржанұлына алғысымыз шексіз, құттықтап бізді елеп жатқанына барлық әкімшілікке рахмет айтамыз. Облысымыздың федерациясына, облыстық спорт басқармасына алғыс айтамыз, осындай қолдау көрсетіп жатқандарына. Алдағы уақытта енді жаңа қызымыз әлем чемпионатына дайындалады, Қазақстан Республикасының құрама командасына ілікті, енді ары қарай да жұмыс жасалынады. Айта кету керек, білікті маман Айгерім Айшуақова келгелі ауданда каратэ спорты қарқынды дамып келеді. Ол жаттықтыратын каратэшілер аудан облыс намысын абыроймен қорғап, жан-жақты дайындықтың арқасында жақсы нәтижелерге қол жеткізуде. Қазбек Айтқалиев, Айгерім Айтмұхамбетова, Атырау арнасы, Махамбет ауданынан.